Жас түлек 2015 түлектерді марапаттау шарасы апта бойы еліміздің әр түкпірінде өтіп жатыр. Сондай шаралардың бірі дәл қазір Тараз қаласында да салтанатты түрде өтуде. Білімнің биік шыңына шығып, үздік атанған түлектер марапатталып, оларға ерекше құрмет көрсетілуде. Қазір Сәбит Әлдебай тікелей байланыста. Сәбит, орталық алаңға жиналған жастардың қарасы қалың сияқты, мектеп бітірушілердің кеші көтеріңкі мерекелік көңілгімен өтіп жатқан болар. Бес жарық қайзада, шынында да жамбыл өңірінде үздік оқып толымды табыстарға жеткен мектеп түлектерін алтын белгімен марапаттау салтанаты жылдағыдан ерекше өтуде. Өйткені биыл үздік нәтиже көрсеткен оқушылардың қатары артып отыр. Солардың бәрі бүгін Тараздағы достық алаңына жиналып отыр. Оларды облыс әкімі өз қолымен марапаттарын тапсырып, алтын белгісін тапсыру үстінде. Оқушылардың барлығының жүзінен қуанышты байқауға болады. Жамбыл облысының оқушылары биыл жалпы ұлттық бірыңғай тестілеуде ерекше нәтиже көрсетті. Былтырғымен салыстырғанда 6,2 балға ілгерілеушілік бар. Тестілеудің алғашқы күнінде нөмір 45-ші қазақ классикалық мектебінің оқушысы Гүлназ Ердосова 125 балл жинап, ерекше нәтижеге қол жеткізген болатын. Сол шәкірт қазір менің қасымда тұр. Ал Гүлназ алтын белгіге қол жеткізгенің құтты болсын. Осы биіктен көрінуіңнің сыры неде? Рахмет, мен де бүгін өте жоғары жақсы көңіл күйде тұрмын. Мұндай жеңіске жетуімнің нәтижесі екі жыл бойы қалмай оқып еңбектенуімнің нәтижесі деп ойлаймын. Осындай жеңіске жетуіме себепкер болған уақытпен санаспай бізге білім берген бауыржан момышұлы атындағы нөмір 45-ші қазақ классикалық гимназиясының асылда алтын дана ұстаздарымыздың арқасы. Сол кісілерге шексіз алғысымды білдіремін. Және менің еш алаңсыз білім алуымна жағдай жасап, мен әрдайым қолдап қорғаған ата-анама рахмет. Мен өзімнің жақындарымның, ата-анамның, ұстаздарымның үмітін ақтадым. Сол үшін өте қуаныштымын. Рахмет Гүлназ, алғырлығы мен тілегей теңіздей білімің әлі де үлкен табыстарға жете берсін дейміз. Жалпы Жамбыл облысы бойынша биыл 8879 оқушы мектеп бітіріп отыр. Олардың 70%-дан астамы тестілеуге қатысқан. Ал халықаралық олимпиадалардан жүлде алған 74 оқушы осы тестілеуден босатылып, оларға білім гранттары алдын ала берілген болатын. Және де алтын белгіден үміткер 223 оқушының 124-і, ал үздік аттестатқа ие болған 58 оқушының 27-сі осы өз-өздерін дәлелдеп шықты. Және де тағы бір айта кетерлігі, 1066 оқушы 100-ден жоғары, ал 40 оқушы 120-дан жоғары балл жинады. Бәне сол оқушылардың бәрі бүгінгі кеште өте көтеріңкі көңілгімен қарсы алуда. Және де мерекелік шара әлі де біраз уақытқа дейін жалғасатын болады. Айзада, менде әзірге осы, сөз өздеріңізде. Рахмет, Тараздан бізбен тікелей байланысқа шыққан Сәбит Әлдебай.